Түркістан облысының тұрғындарына Ақжолтай ақпар өңірде 50-ге жуық медициналық санитарлық алғашқы көмек нысаны бой көтереді. Мамандардың айтуынша, бұл саладағы ауқымды жұмыстардың жемісі. Халыққа сапалы қызмет көрсету жайлы жағдай жасауға ден қойылып отыр. Ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы бойынша облыстық 49 медициналық санитарлық алғашқы көмек нысанының құрылысы жоспарланған. Атап айтқанда 20 дәрігерлік амбулатория, 23 фельдшерлік акушерлік пункт және 6 медициналық бөлім салынады. Қаржылық қой барлығын осы жерде тағы бір аппарат айтам. Бізде күрделі жұмыс жүргізгенде, құрылыс жүргізгенде тек өзіміздің жергілікті өнім болатын болса соны қолдансын. Терезе шығаратын бар, бізде барлығы бар ғой, мебель шығаратын бәрі полный бар. Енді ана сыртын қаптайтын біріне шығарсақ завод, ертең полностью өзімізбен өзіміз қамту керекпіз. Ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында үш елді мекенде фельдшерлік акушерлік пункт құрылысы жүргізіліп жатыр. Одан бөлек 27 жобаға республикалық және жергілікті бюджеттен қаржы қаралып конкурс жарияланды. Оның 20 жобасына жеңімпаз анықталған, келісімшарт түзілді. Қалған 7 нысан әлі процесте. Түркістан облысының денсаулық сақтау құрылымында 45 мемлекеттік мекеме, 756 ұйым және 130 жекеменшік мекемелер. Оның ішінде 36 емхана мекемелері кіреді. Алайда бүгінгі таңда қосымша облыстық хоспис инфекциялы аурухана реабилитациялық орталық қажеттілік туындауды. Аталған мәселелерді инвесторлар тарту арқылы шешу жоспарлануда. Биыл өңірдегі 8 денсаулық сақтау нысанына күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу жоспарланып отыр. Кентау қаласы, Келес ауданы, Бәйдібек, Сайрам, Жетісай аудандарындағы бірқатар медициналық орталық осы тізімге енген. Жоба 2025 жылға өтпелі. Ал Түркістан қаласындағы 570 орындық аурухана құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Қазір 77%-ке аяқталып тұр. Түркістаннан Лаура Сарман, Диана Блязиз, жаңалықтар.